Дәріс номер 1. Сәулелік немесе геометриялық оптика. Жоспары, шағылу және сыну заңдары, толық шағылу құбылысы, линзалар, линзадағы құрастырулар, фотометрия. Жалпы оптика бөліміне келетін болса, жарықты зерттейтін физиканың бөлімі оптика деп аталады. Жарық көзге көрінетін электромагниттік толқын. Ал электромагниттік толқын деп, электромагниттік өрістік кеңістікте таралуын айтады. Электромагниттік толқынның аумағы, яғни көрінетін жарықтың аумағы деп аталады. Ол 400 нанометрден толқын ұзындығы 760 нанометр аралығында болады. Енді бүгін біз геометриялық оптика бөлімін бастаймыз. Геометриялық оптика жарықтың таралу заңдылығын жарық сәулелері арқылы қарастырылатын оптиканың бір бөлімі. Жарық сәулелері геометриялық сызық арқылы сипатталады. Бірінші, жарықтың шағылу заңы. Түсу бұрышы шағылу бұрышына тең болады. Түсу бұрышы түскен сәуле мен нормаль арасындағы бұрыш, ал шағылу бұрышы шағылған сәуле мен нормаль арасындағы бұрыш. Түскен сәуле, шағылған сәуле, түсу нүктесіне тұрғызылған перпендикуляр бір жазықтықта жатады. Жарықтың сыну заңы. Жарық оптикалық тығыздығы бір ортадан екінші ортаға өткен кезде ол өзінің бағытын өзгертеді. Яғни жарық сынады деп айтамыз. Түскен сәуле жарықтың түсу нүктесіне тұрғызылған перпендикуляр сынған сәуле бір жазықтықтың бойында жатады. Бұл жарықтың сыну заңы. Сонымен қатар түсу бұрышының синусының сыну бұрышының синусына қатынасы екі ортаның сыну көрсеткіштерінің қатынасына тең болады. Ал өз кезегінде ол екі ортадағы жарықтың таралу жылдамдықтарының қатынасына тең болады. Бұдан біз жарықтың ортада таралу жылдамдығы вакуумдегі жарық жылдамдығының ортаның сыну көрсеткішіне қатынасына тең екендігін анықтай аламыз. Жарықтың түсу сықты таралу заңы. Оптикалық біркелкі ортада жарық сәулесі түзу сызық бойымен таралады. Егер сыну көрсеткіші барлық жерде бірдей болса, ондай орта оптикалық біртекті орта деп аталады. Жарық шоқтарының тәуелсіздік заңы. Бір нүктеге түскен жарық сәулелері бір-біріне тәуелсіз болады. Жарық сәулелерінің қайтымдылық заңы. Егер сәуле альфа бұрышымен түссе, және екінші ортада бетта бұрышымен сынса, онда екінші ортадан кейінгі бағытта бетта түсу бұрышымен жіберілген жағдайда бірінші ортаға альфа бұрышымен тарайды. Толық ішкі шағылу құбылысы. Егер жарық сәулесі оптикалық тығыз ортадан оптикалық сирек ортаға өтсе, яғни сыну көрсеткіші көп ортадан сыну көрсеткіші аз ортаға өтетін болса, және түсу бұрышы шектік бұрыштан үлкен болса, толық шағылу құбылысы байқалады. Яғни жарықтың сыну бұрышы 90 градусқа тең кездегі түсу бұрышы альфа-шы шекті бұрыш деп аталады. Яғни экранда жарықтың судан ауаға өткен кездегі сыну құбылыстары бейнеленген. 45 градуспен түскенде сыну бұрышы 70 болады, 48-ден түскенде 81, 49-ден түскенде сыну бұрышы 90-ға тең болады. Яғни 49 градус толық ішкі шағылудың шекті бұрышы деп аталады. Ал қалған уақыттарда жарық шағылады. Келесі линзаларға тоқталатын болсақ,
линзалар, дөңес және ойыс линзалар деп екіге бөлінеді. Жалпы линза деп отырғанымыз, екі немесе бір жағы сфералық бетпен шектелген мөлдір дене. Линза пішініне қарай дөңес линза, ойыс линза деп екіге бөлінеді. Қасиетіне қарай жинағыш және шашыратқыш болып бөлінеді. Жинағыш ортасы екі шетіне қалың, шашыратқыш ортасы шетінен жұқа. Және пішініне қарай линза қос дөңес, ойыс дөңес және жазық дөңес. Ал шашыратқыш линзалар қос ойыс, ойыс дөңес және жазық дөңес болып бөлінеді. Жинағыш линза оптикалық оське параллель түскен сәулелер фокус нүктесіне жинақталады. Линзаның оптикалық центрі арқылы өтетін сәуленің бағыты өзгермейді. Ал шашыратқыш линзада оптикалық оське параллель түскен сәулелер линзадан өткен соң фокустан шыққан сәуле бағытында шашырайды. Экранда көрініп тұр. Линзаның центрінен өтетін ось бас оптикалық ось деп аталады. Фокус пен линзаның арақашықтығы фокус аралығы деп аталады. Келесі жұқа линзаның теңдеуі. Жұқа линза деп линзаның қалыңдығы оның қисықтық радиусынан көп кіші линзаны айтады. Яғни DR-ден әлдеқайда кіші болады. Осы кездегі келесі теңдеу 1 бөлінген F тең 1 бөлінген A плюс 1 бөлінген B жұқа линзаның теңдеуі деп аталады. Егер линзаның қисықтық радиустары R1, R2 болып келетін болса, онда линзаның теңдеуі мына түрде болады. Бұл жердегі F-те отырғанымыз линзаның фокус аралығы N сыну көрсеткіші, R1, R2 оның қисықтық радиустары. Фотометрлік шамалар және олардың өлшем бірлігі. Жарықтың интенсивтілігі мен және жарықтың көзі мен немесе жарық ағындарымен және олармен байланысты шамалармен айналысатын оптиканың бөлімі фотометрия деп аталады. Жарық көзі өздігінен жарық шығаратын дене. Егер жарық көзі бақылау нүктесіне дейінгі қашықтықпен салыстырғанда мөлшерін ескермеуге болатын болса, мұндай жарық көзін нүктелік жарық көзі деп қарастыруға болады. Жарық күші DF жарық ағынының D омегаға қатынасына тең болады. Өлшем бірлігі кандела. Ал бұл жердегі D омега деп отырғанымыз денелік бұрыш. Және ол DS-тің R квадратқа қатынасына тең, өлшем бірлігі стеридиан. Ал жарық ағыны деп отырғанымыз бірлік уақытта тасымалданатын жарық энергиясына тең шама. Өлшем бірлігі люмен. Жарықталыну деп дененің сыртқы бетінің бірлік ауданына түсетін жарық ағынына тең шама. Яғни E деп отырғанымыз DF-тің DS-ке қатынасы, өлшем бірлігі люкс. Нүктелік жарық көзі жасайтын жарықталынуды жарық күші, қашықтық және бұрыш арқылы өрнектеуге болады. Келесі өрнекпен анықталады. Енді жарқырауға келетін болса, жарық көзінің сыртқы бетінің бірлік ауданынан шашырап, шығатын жарық ағынына тең шама, яғни R тең DF бөлінген DS, жарқырау деп аталады. Жарық ағыны мен жарқыраудың формулалары ұқсас болғанмен, жарықталынуда жарық түсіп тұрған беттің ауданы қарастырылатын болса, ал жарқырауда жарық шығарып тұрған беттің ауданы қарастырылады. Егер дененің жарқырауына оның жарықтылығы себепші болатын болса, онда R ро Е-ге тең болады. Егер жарықтық бағытқа тәуелді болмаса, онда жарықтық пен жарқыраудың арасында мынандай теңдеу, яғни R тең P V. Мұндағы V деп отырғанымыз жарықтық деп аталады. Ол нитпен өлшенеді. Назарларыңызға рахмет.